Қостанай облысының әкімі Архимед Мұхамбетов өңір башыларының тамыз қыркүйек айларындағы рейтингінде үшінші тұғырдан көрінді. Әкімдер тізімімен тиесілі талдамаларын топ-пресс ақпараттық порталы жариялады. Мұхамбетов облыста өнеркәсіп өндірісі көлемін айтарлықтай деңгейге ұлғайта алды. Теңгеге шаққанда 1,5 триллион теңге өңдеу өнеркәсібі де үлкен қарқынмен дамып келеді. Оның ішінде көлік құрастыру саласының табысы мол, облыс экономикасының өсуінің 40%-ын құрады. Аймақтың негізгі капиталына құйылған инвестиция 226 миллиард теңге, делінеді рейтинг талдамасында. Облыста Kia, Renault, Lada көліктерін құрастырудың жаңа желілер ашылғаны, инвестицияның құнын 12,16 миллиард теңгелік заманауи оқшаулау орталығының бой түзегені сарапшылар назарынан тыс қалмаған. Құйылған инвестициялардың тағы 7 инвест жобаны ашуға атап айтқанда Қостанайда және Қарабалық ауданда ет өңдеу кешендерін, Арқалық қаласында бидай өңдеу кешенін салуға мүмкіндік беріп отыр. Құрылыс көлемі де ұлғайып келеді. 449 мың шаршы метр тұрғын үй салынған. Бұл басымдықтар аймақ башысының ұпайын еселей түскені сөзсіз. 2021 жылғы құрғақшылық ауыл шаруашылығына ауыр соққы жасасады. Қостанай облысының осы саладағы өндірісінің жалпы көлемінің өсімі 202 миллиард теңгеге жуық сомаға тең болды. Жалпылай алғанда қазіргі таңда облыста ауыл шаруашылығында 117 мың адам жұмыс істейді. Ет өндірісі 4,8%, сүт өндірісі 2,2%-ке өскен, ірі қара мал басы және құс саны көбейіп келеді. 500 бас ірі қара малға арналған 2 сүт тауар фермасы, Халвай 2 жауапкершілігі шектеулі серіктестігі базасында жаңа суару жүйелері. Сарағаш жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде ирриграция жүйесі ашылды деп түйінделеді сарапшылар шолуы.